Türkiye'nin ortalık bankı bazalık mölçerlemini 25%'a köterdi. Bol sarapçılar boljamından elde kayda köp, osı tusta liranın dolarga şapkandağı bağamı 1-2%'a özdü. Bol jıl basından beri tirkelgen en joğarğı köşetkiş. Al Türk banklerinin akciyaları 10%'a şarıptadı. Осы шешімі арқылы реттеуші 8 айлық үзілістен кейін шілдеде қайтадан қарқын алған инфляцияны тежеу мақсатында қалыпты ақша несие саясатына оралатынын дәлелдеді. Жаз мезгілінің басында Хафизе Еркан орталық банктің басшысы болып тағайындалғаннан кейін базалық мөлшерлеме шамамен 3 есе көтерілді. Жылдар бойы оны төмен деңгейде ұстап келген президент Ердоғанның бұл жолғы шешімі экономикалық дағдарыс пен қыруар қаржының сыртқа кетуіне алып келді.